екі айнымалысы бар теңдеу, 8-ші, 9-ші сынып оқушыларына арналған математикалық олимпиада есебі. Үш тәсілмен шешу. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Гумарович. Екі айнымалысы бар теңдеу. Келесі теңдеуді шешіңіз. 5x квадрат плюс 6y квадрат тең 6y минус 9. Мен бұл есепті шешудің 3 тәсілін көрсететін боламын. Бірінші тәсіл. Мен теңдеудің оң жағындағы барлық қосылғыштарды сол жаққа шығарамын. Ережені білеміз. Теңдік таңбасының бір жағынан екінші жағына шығарғанда қосылғыштың таңбасы қарама-қарсыға өзгереді. Плюс минуске, минус плюске өзгереді. 6y оң жағында плюс таңбасымен тұр. Сол жаққа шығарғанда алдында минус таңбасы тұратын болады. Минус 9 теріс таңбамен тұр. Сол жаққа шығарғанда оң таңбамен шығады. Және мен оны y-ге қатысты квадрат теңдеу түрінде былай жазайын. 6y квадрат минус 6y плюс 5x квадрат плюс 9 жасаның ішінде тең 0-ге. Біз y-ге қатысты мына түрдегі квадраттық теңдеу алдық. Бас коэффициенті 6, а 6-ға тең. Y-ге алдында коэффициент b минус 6, бос мүшесі ол 5x квадрат плюс 9 өрнегіне тең. Осы квадраттық теңдеудің дискриминантын жазайық. Бұнда тең болады. B-ның квадраты, b бізде минус 6, яғни минус 6-ның квадраты болады. Минус 4 атса, 4 көбейтілген. А бізде 6-ға тең. 6-ның орнында мынау жақшаның ішіндегі өрнек тұр. 5x квадрат плюс 9. Минус 6-ның квадраты 36. 4 пен 6-ның көбейтіндісі 24. Жақшаны ашамын. Сонда минус 24 көбейтілген 5x квадрат 20x квадрат болады. 24 көбейтілген 9 алдында минусы бар. 24 көбейтілген 9 216 болады. Соңғы алынған өрнекте ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Ол үшін минус 120 x квадратты жазып қоямыз. 36 минус 216 минус 180 шығады. Мынадай өрнек алдық. Осы өрнекте ортақ көбейткіш минус 60-ты жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сонда бізде мына түрде өрнек алынады. Минус 60 көбейтілген жақшаның ішінде 2x квадрат плюс 3. X-тің кез келген мәнінде мына 2x квадрат теріс емес. X 0 болғанда 0, басқа уақытта 10 болады. Плюс 3, яғни жақшаның ішіндегі өрнектің мәні әр уақытта 10, көбейтілген минус 60 теріс болады. Сонымен бізде бұл өрнектің мәні теріс, яғни дискриминант теріс болады. Сонымен бізде берілген квадраттық теңдеудің дискриминанты 0-ден кіші, теріс сан екен. Ал біз білеміз, квадраттық теңдеудің дискриминанты теріс болса, яғни дискриминант 0-ден кіші болса, онда квадраттық теңдеудің шешімі жоқ. Сонымен бұл теңдеудің шешімі жоқ екен. Мынандай құр жиын таңбасын жазып қоямыз. Сонымен біз бұл есепті бірінші тәсілмен шығарып толығымен талдадық. Бұл жерде квадраттық теңдеу ретінде қарастыра отырып оның дискриминантының әр уақытта теріс болатындығын көрсеттік. Ал квадраттық теңдеудің дискриминанты теріс болатын болса ол теңдеудің түбірлері болмайды. Сонымен бірінші тәсіл толығымен талданды. Екінші тәсіл. Мен мына теңдеудің x-і бар қосылғышын
теңдік таңбасының оң жағына шығарамын, қалғанның барлығын сол жағына шығарамын. Сонда бізде 6 y квадрат минус 6 y плюс 9 тең минус 5 x квадрат деген теңдеу аламыз. Сол жағында 6 y квадратты мен 5 y квадрат плюс y квадрат түрін жазатын болсам, мына түрдегі өрнек аламын. 6 y мына жерде плюс 9 тең минус 5 x квадрат. 5 y квадратты жазып қоямын. Ал мына өрнек, мына үшеуі тоқтайтын болсақ, бұл айырманың квадраты. Y минус 3-тің квадраты. Қараңыздар. Тең болады минус 5 x квадрат. Енді қарайық. Оң жағы қарайық. Бізде x квадрат әр уақытта теріс емес, нөл емес оң сан. Олай болса, алдында минус таңбасы тұр. Оң жағы бізде әр уақытта кіші немесе тең нөлден болады. Ал сол жағында қараңыздар, 5 y квадрат бұл өзі теріс емес. Және y минус 3-тің квадраты квадрат болғандықтан бұл да теріс емес. Енді қараңыздар, сол жағы нөлге тең бола ма? Жоқ. Неге? Себебі қосынды қараңыздар, мынау да теріс емес, мынау теріс емес. Қосынды нөлге тең болу үшін екеуі де нөлге тең болу керек. Ал біз қазір көрсетеміз, бұл екеуі бірдей нөлге тең бола алмайды. Егер бірінші қосылғыш нөлге тең десек, онда y нөлге тең болады да, бізде мына жерде y минус 3 бізде минус 3-ке тең бар, квадраты 9. Нөл қосу 9, 9, 10 болып шығады. Егер екінші қосылғыш нөлдейтін болсақ, онда мына жерден y-тен 3 деген шығады. Екінші қосылғыш нөлге айналады да, мына жерге онда 3 қойған уақытта бізде 45 шығады. 45 плюс 0. 45 90. 90 шығады. Сондықтан бізде соңғы теңдеудің сол жағы әр уақытта 10 сан болады. Қараңыздар, сонда сол жағы әр уақытта 10, ал оң жағы 10 бола алмайды. Кіші немесе нөлден. Ал оң сан 10 емес санға тең бола алмайды. Сонымен теңдеудің шешімі жоқ. Сонымен біз бұл теңдеуді шешудің екінші бір тәсілін көрсеттік. Енді осы теңдеуді шешудің үшінші тәсіліне көшейік. Үшінші тәсіл барлығын сол жаққа шығарамыз. 5x квадрат плюс 6y квадрат минус 6y плюс 9 тең нөлге. Енді мен квадраттар бөліп алуға тырысамын. 6y квадратты 5y квадрат плюс y квадрат түрінде жазып аламын. Бұл жаңа екінші тәсілге өте ұқсайды. Содан кейін мына екі қосылғышты топтаймын, мына үш қосылғышты топтаймын. Сонда қараңыздар, 5x квадрат плюс 5y квадрат ортақ көбейш 5-ті жақшаның сыртына шығарып жіберемін. Сонда жақшаның ішінде x квадрат плюс y квадрат қалады. Ал соңғы мына үш қосылғыш екінші мысалдағыдай, екінші тәсілдегідей y минус 3-тің яғни айырманың квадраты болады. Тең нөлге деген теңдеу аламыз. Енді қараңыздар, бізде бірінші қосылғыш теріс емес, екінші қосылғыш та теріс емес, квадрат тұр, мында да квадраттардың қосындысы көбейтілген оң санға, яғни теріс емес болады. Яғни қосынды нөлге тең болу үшін сол жағындағы екі қосылғыштың екеуі де нөлге тең болу керек. Ал олай болу мүмкін емес. Себебі
Birisi қосылғыш нөлге тең болу үшін x пен y-дің екеулі нөлге тең болу керек. Ал x те y-дің нөлге тең болатын болса, онда мына жерде нөл қойған уақытта -3 квадраты 9, яғни 9 нөлге тең емес. Егер екінші қосылғыш нөл дейтін болса, онда y мына жерде неге тең болады? Әрине 3-ке тең болады. Мына жерге оны 3 қоямыз. X-тің келген мәнді x квадрат теріс емес. Y квадратын жанда бізде 3-тің квадраты ретінде 9 болады. 9 көбейтілген 5, 45. 45 нөлге тең емес. Сондықтан бұл теңеудің шешімі жоқ деген тұжырымға келеміз. Сонымен берілген есеп шешудің үшінші тәсілі де толығымен талданды. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда екі айнымалысы бар бір теңеуді толығымен қарастырдық. Бұл теңеу 8-ші, 9-ші сыныптар оқушыларына математикалық олимпиадаларда ұсынылып жүрген есеп, осы есеп және осыған ұқсас есептер жиі кездеседі. Бұл соңғы уақытта айқанат олимпиадаларында кездесіп жүрген есептердің бірі. Біз бұл есепті үш тәсілмен толығымен талдадық. Егер материал ұнаса лайк қойыңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың әртүрлі материалдарын талдап каналға жүктеп отыратын боламын. Егер сұрақтарыңыз болса комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.